Көрермен 5 күн бойы жан-жақтан келген жауһар дүниелерді тамашалады. 50-ден аса кинокартина арасынан отандық 3 туынды жүлдеге ілікті. Қазақстандық продюсер Қанат Төребай түркі мәдениетіне қосқан үлесі үшін марапатталды. Бұл тек қана менің жеке жетістігім емес, бүкіл еліміздің жеңісі деп ойлаймын. Осындай жүлделер бізді бір жерден көріп, еңбегімізді бағаласа, әрине шабыттандырады. Оған да қатты жұмыс істегім келеді, одан да мықты фильмдерді түсіргім келеді. Айгүл Шерендинова-ы сахнеге дәвет етмек істіорум. Деректі фильм жанрында отандасымыз Айгүл Шерендинова Еуразия билеушілері туындысымен екінші орын алса, Қайрат Кемалов Ақбоз үй фильміндегі үздік ер адам бейнесі үшін жүлдесімен марапатталды. Түркі елі сондай жылылықпен бізді қарсы алды, сол үшін көп-көп рахмет. Осындайда соншама түркі тілдес елдер, бір тарихы бір елдер басын қосқанда бірлікті ел бұзылмас деген мақал есіме келеді. Сондықтан достығымыз нығая берсін рахмет. Фестиваль аясында өткен саммитте түркі әлемінің мәдени құндылықтарын кино арқылы көрсету, насихаттау мәселелері қаралды. Шараның басты мақсаты түркі тілдес мемлекеттер арасындағы тарихи рухани байланыстарды нығайту дейді ұйымдастырушылар. Түрк жумһуриеттері арасында яймақ. Бұл жай ғана кинофестиваль емес, бұл түркі бауырларының басын қосу, барымызды түгендеп, жоғымызды бүтіндеу. Кино картиналары арқылы салт дәстүрімізді насихаттау, көрсету біздің басты мақсатымыз. Осымен екінші рет ұйымдастырылып отырған шара келер жылы Әзербайжанда өтеді. Сондай-ақ Бурса қаласындағы халықаралық Түрксой ұйымы мәдениет министрлігінің тұрақты кеңесінің 39-шы отырысы өтті. Жиында 2023 жылы түркі әлемінің мәдени астанасы болып Әзербайжаннан Шуша қаласы белгіленді. Салтанат Сәрсенбайқызы, Темірлан Сәлемов, Көкше ақпарат.